Алдағы жылдың қаңтар айынан бастап шекара шебіндегі командирлер жаппай аттестаттаудан өтеді. Арқан келгенде жан түршігерлік оқиға командирдің салғырттығынан да болды. Парламент мәжілісінің қарауына ұсынылған Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасы туралы заңына заман талабына сай өзгертулер мен толықтырулар енгізілгелі жатыр. Заң жобасында шекара күзетіне алынатын азаматтарға талапты күшейту қарастырылған. Сарбаздар қатаң іріктеуден өтеді. Сондай-ақ ел шебіне жауапты органның құзыреті кеңейтіледі. Тұрақты қадағалауды ұлттық қауіпсіздік комитетіне беру жөнінде түзетулер қарастырылуда. Өйткені қазір мемлекеттік шекара бірнеше құрылымның бақылауында, салдарынан келеңсіздіктер болуда. Заң жобасы Каспий теңіз аймағының да мүддесін қорғайтын болады. Шекара қызметі нығайтылып, материалдық техникалық базасын жетілдіруге бағытталғалы отыр. Заң жобасында алғаш рет мемлекеттік шекараны күзетуге тек құзыретті органдарды ғана емес, сонымен қатар қарапайым азаматтарды да жұмылдыратын нормалар қарастырылған. Осыған сәйкес оларға қойылатын талаптар мен орындайтын міндеттері айқын көрсетіліп отыр. Сондай-ақ ел шетінде тұратын тұрғындарды шекара күзетіне тартуға мүмкіндік беретін заңдық нормалар әзірленуде.